Өскеменде кондитерлік өнімдер сақтайтын қойма отқа оранды. Қызыл жал 1500 шаршы метр аумақты күлге айналдырды. Аңғардың ішінде тәттілер сақталған екен, бірақ кәсіпкерлерге келген шығын көлемі әзірше белгісіз. Өрт сөндірушілер дер кезінде жеткенімен тілсіз жауды тез ауыздықтау мүмкін болмаған. Себебі жалын жан жағына тез тарады, дейді мамандар. Сондықтан қосымша күш шақыртып өрт сөндіру пойызын жұмылдыруға тура келіпті. Үлкен өрт ошағын көріп, қосымша күштер шақыртты. 40 адам, 14 техника барып, өртпен алысып, көрші ғимараттарға көшуіне жол бермеді. Өрттің жану себебі бүгін анықталды.